Ақмола облысында кәсіпкерлер ауылдың әлеуметтік жағдайын жақсартуға атсалысуда. Мәселен, Шортанды ауданына қарасты Дамса ауылындағы егін шаруашылығымен айналысатын серіктестік өз иелігіндегі екі қабатты ғимаратты 32 миллион теңгеге жөндеп, оны ауылдық әкімдікке берген. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілік аясында жасалып жатқан ілкімді істер жөнінде тілші толықтырады. Кәсіпкер берген ғимаратты қазір жергілікті полиция бөлімшесі, кітапхана, мұрағат, дәрігерлік амбулатория секілді бірнеше әлеуметтік мекеме жайғасқан. Жаңа ғимараттың жақсылығына әсіресе баса ауырып балтыры сыздаған ауыл тұрғындары көріп отыр. Себебі бұрын елді мекеннің медициналық қосыны өте ескі және тар ғимаратта орналасқан екен. В этом здании нам более уютно. Бұл ғимаратта бізге өте жайлы, әр дәрігердің өз кабинеті бар. Күндізгі стационарға да кісілерді қабылдауға мүмкіндік алып отырмыз. Елді мекендегі 2000-нан астам тұрғынға қызмет көрсетеміз. Күніне шамамен 30 адам қаралады. Оларға да өте ыңғайлы. Ауылдағы қарттар үйде бизнес өкілдерінің қамқорлығын көріп отыр. Жергілікті кәсіпкер ғимаратқа 44 миллион теңгеге жөндеу жұмыстарын жүргізіп, нысанға жаңа бөлмелер қосып беріпті. Қазір мұнда 40 шақты қария тұрады. Проживаю здесь уже 16 лет. Менің тұрып жатқаныма 16 жыл болды. Бұрындары бір бөлмеде 5-6 адамнан жататынбыз. Қазір 2 адам боп тұрамыз. Ғимаратты жөндегеннен кейін кең жақсы боп қалды. Енді елдің жағдайы ғой, елге не көмектеспесе, если жағдайы болып тұрса, әрбір бизнестің, мен ойлайым, көмектесуге халыққа болады. Енді алдымызда тағы жоспарларымыз бар, осы ауылға мойша салу деген. Енді ол мүмкіндігіміз болса, аманы сен бидейіміз болса, аманы жағдайымыз болса, неге салмас? Алдымызда осы қойған пландарымызда тағы мойша салып, осы ел үшін, еліміз осылай рахатқа басын деп, қызық көрсін деп, алдымызда болған мақсаттарымыз бар. Бизнес өкілдері мұнымен шектеліп қалмақ емес, шама шарқылар келгенше ауылдың ішкі жолдарында біртіндеп жөндеуді қолға алмақшы. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан 24 кезет.